90-е годы, когда крымские татары только начали обустраиваться после возвращения на родину, эта отчаянная женщина уже работала над открытием первых крымско-татарских школ в Крыму. Все мы знаем, о ком речь. Заслуженный работник образования Крыма, инициатор множества образовательных проектов. Сафуре Каджаметову знает практически каждый крымский татарин. Она начинала свой путь как школьный учитель, а затем стала другом, соратником и защитником всех учителей. В 1995 году она организовала Ассоциацию работников образования «Маарифчи», усилиями которой в Крыму открылись 11 из 15 крымско-татарских школ. Преподавать Сафуре Удже начала в 18 лет, хотя, признается, еще в детстве она знала, что свяжет свою жизнь с просвещением. Мен Удже Турнула. Крымдан картанамна алып келген, мына были тогерек слабчысыны карчыгадан алып, кене мына бөлеті оңайтлы ерге асып, мен өзім карташларыма, да өзім язмаға білмейім, Оджалық етіп, өгіреттедім язмаға, бөлетіп, оджалық ойынын ойна едім. Работе школьным учителем Сафуре Удже посвятила 25 лет жизни. Сначала была учителем начальных классов в Узбекистане, затем преподавала русский язык и литературу. Вернувшись на родину, работала учителем русского и крымско-татарского языков и литературы в школе села Рощина Джанкойского района. Мен өз арзума етіштім, чөнке Қырымда 30 ел мен бұттын өзімі, ем халқыма севгімі, ем ватаныма севгімі. Векім шо Қырымға асырет болып, бұл Қырымға қайтмай, көмей асысырды өлген дервиш қарпабамна. Ве ачылықтан, хасталықтан, айым қасабасында кечінген халқ өжасы, айедын өжасы әледін оғылына, векім де оларын азуына мен етіштім. Қарпабам ұзындан, тезелерім ұзындан басып, мен де оджа оларак өзім Зинатым беким білер білмек сечкен едім, ама ол менің керчектен де бір идея олды маңа. Мен севем өзім Зинатым. Педагогическую работу Сафуре Удже совмещала с активной общественной деятельностью. Поначалу она вместе с единомышленниками инициировала изучение родного языка джанкойскими школьниками. Затем крымско-татарские классы, а потом и школы стали открываться по всему Крыму. И везде с помощью и активным участием Сафуре Каджаметовой. Настоящий лидер, дипломат, а также мудрый советчик и друг. Она вдохновляла своей целеустремленностью других. Ведь открытие первых национальных школ в 90-е годы давалось непросто. Бұл қадын мені өз дүния бақшының кеңлігінен, өзінің ақыл ферасетінен, тіл байлығынен айретте қалдырайды дайыма. Мен оны асылында дейім ке бір шу ватан қызы. Девіріміздің 100 жылында бір доған қызларындан, адамларындан бірі. Біздер қырым татар ожалары чеші түрлі қарсамбаларға оғыра едік. Өз ішімізде мүдірлеріміз тарафтан ве иләхіре. Оның үшін Сафуре Удже Каджаметова дайыма бізге ярдымда болынайды. Егер де оның янына бірде бір Удже келсе, өз демек фікірлерінен, о дайыма доғы ел өгіретіп, өзі де оғге шығып, демек, шу вазиетіні чезмеге тұрышырайды. Эбет Сафуре Удже чоқ суалерде өтеше бүшчі еді, ама бір весіха, бөле бір күтлеви суретте, меслекдашлар не берабер музакере етілмесе, бір весіха ел алмазыды. Ве, демек, тамамласам бұл, демек, Маариф тешкелятынын бөле бір юреги десем, эсаз бөле бір мотору олды. Ве ир вақыт джематнен, ир вақыт тешкелятынын азаларынен оджамыз фкер пайлашайзе. Юксек девлет мемурлары Сафуре оджамызның сөзіне дзинлене эзілер. Ве атта өзілері варып телефон ачып скир пайлаша эзілер. Сафуре Удже дост оларақ бек садық инсан ве ир вақыт ярдымға келер. Бек мүләйім инсан.
пек более бір топлашсақ, еркезнен алыны, хатересіне, сорған, білген инсан. Қырымда ашылған әрбір милли қырымдатар мектебінде оның есесі бұйык тұр демеге ләйық бүгін. Чүнкі әрбір мектеп ашылмасы пешінде о пекчоқ фалиет көстерді. Анавы баларнен чалышмақ, аңлатмақ, милі мектебінің келеджегіні, милі мектебінің мұйымлігіні, Сафури Оджаның бөле бір семерелі чалышмасы нетижесінде бұтын милі мектеплеріміз Альраи тешкілятының берабер олған прожектілер нетижесінде таминденділер тамам иле кереклі мектеп мұйсесі үшін кереклі мәлземелерін. Базы мектеплеріміз келішмеген биналарда ашылып башлады. Бұл биналарны керек дәрежедеге кетірмеге ем Девлет Рескомнас тешкілятынен чалышып, олардың демек тамеріне бұйык исе хошты. Сафури Оджа Марифчи Эркянына белі инсанларына желп етті. Олардың ішкірлігіні, олардың тәжірбесіні бұл фалиетті көстермеге чағырды. Сафури Каджаметова трижды избиралась делегатом Курултая, была депутатом Крымского парламента, где всегда поднимала важные для народа вопросы. Крым татар тіліне де девлет статусы берілсін де біз бек күрештік. Крымға келгенден берлі тіліміз инкишаф олсын, тіліміз мектеплерде оқытылсын, Крым татар тілінде тәлім тербие олсын де біз өзімізні боле бір милли мариф оғрында күреш саасында олдық. На боле де бұтын мені омрым милли мариф ве милли арекет, милли халқымызны милли азатлық арекетмен бағланып келді бұл күнгече. Более полувека Сафури Каджаметова посвятила просвещению, национальному образованию и крымско-татарскому языку. Ее работа продолжается, ведь сохранение родного языка и возрождение крымско-татарского образования – дело ее жизни.